Армысыздар, жетсу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Аяум Сансызбаева, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Жаңа инвест жобалар өңір экономикасына жаңа серпін әкеледі. Бүгін облыс әкімі бүгінде шетелдік үш ірі компания өкілін қабылдады. Кірісі шығысын өтеп тұр, Панфилов ауданының диқандары жүгері өткізіп жатыр. Елде қайырымдылық керуені байқауы басталды. Оған әлеуметтік қоғамдық мәселелерді шешуге үлес қосатын жеке және заңды тұлғалар қатысады. Жаңа инвест жобалар аймақ экономикасына жаңа серпін, жаңа салық, жаңа жұмыс орындары. Бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов бір күнде шетелдік үш ірі компания өкілдерін қабылдады. Жергілікті деңгейде мәні бар тағы бір екі ірі жобаны қарады. Әрбіріне қатысты шұғыл шешімдер қабылдады, тиісті нұсқау тапсырмалар берді. Валли Кусто американдық компания ауыл шаруашылық алқаптарын суғаратын заманауи жүйелер шығарудан алпауыт. Алматы қаласында, е Алматы облысында ірі зауыт салуға құлқылы. Құрылтайшылары құбылып тұр. Үкімет мақұлдауын алыпты, ендігісі жер таңдау. Бірінші қарашаға дейін локация белгілі болуы тиіс. Амандық Баталып ә дегеннен үгіттеп бақты. Мен кездесуге қуана келдім. Алматы облысы үшін ылғал сақтағыш технологиялар өте қажет. Мәселен, Ніленің суы бұрын 1000 текше метр болатын. Қазір 350, кейде тіпті 150-200 кубқа дейін түсіп кетеді. Су үнемдеуге көшіп жатырмыз. Сіздердің зауытта өнімдері де аймаққа өте қажет. Бар жағдайды жасаймыз, сіздерге де тиімді. Қытаймен шекараласпыз. Әкім инвесторларды Қайрат индустриялық аймағына шақырды. Алматыға тиіп тұр. Темір жол бар. Бакат және салынып жатыр. Қозғалысқа шектеу жоқ. Ал мегаполисте зауыт салу далбаса. Қалаға кіріп шығудың өзі мұң. Ен далада. Еркін дамып жатқан Coca-Cola, Алматы Ботлерс, Филипп Моррис, Маревен Фуд Тяньшань компанияларын мысалға келтірді. Жалпы ірі зауыттар, ірі салық, сан жүздеген жұмыс орындары. Әрі ылғал үнемдеу, суармалы алқаптарды көбейту президенттің тапсырмасы. Болжамынша 2040 жылы су тапшылығы артады. Ескі жүйелерде су жоғалту 40%-ға жетеді. Әкім барын салды. Көндіргендей. Алматы облысының инвестициялық тартымдылығы қызықтырып тұрым. Облысқа келе қалсақ, зауыт қондырғыларын сақтайтын сапалы қойма мен жаңбырлатқыш қондырғыларды демонстрация жасайтын алқап қажет. Сіздің ынта ықыласыңызға қарап, зауыт құрылысында ешқандай проблемалар болмайтынына сенемін. Сөзден іске, әлемдік әйгілі Бауман ГМВХ компаниясы Қайрат индустриалдық аймағына табан тіреп жатыр. Қой етін өңдейтін алып зауыт салмақшы. 90 жылдық тарихы бар династиялық бизнес Райнер Бауман 19 миллион евро құюға әзір. Жер тосып жүргеніне 5-ші жыл. О баста жер G4City маңынан бөлінген. Созылып кетуіне де себеп сол. Әкім кім және не себепті кедергі келтіргендігін айтты, кешірім сұрады. Жаңа жерде жан шақты қолдау болатындығына сендірді. Бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың назарында. Жобамен Германияға сапарында танысқан еді. Біз орындалуына бар күшігіріміз саламыз. Алматы облысында 4-4,5 миллион ұсақ мал бар. Бірақ қой етін өңдейтін заманауи кәсіпорын жоқ. Жетісу қой зауыты іске қосылса, ол аймақтың қой етінен экспорттық әлеуетін арттырар еді. Әкім қолдауын нақты іспен дәлелдеді. Жетісу қой серіктестігі құрылыс барысында жер проблемасына тағы да тап болыпты. Республикалық космостық байланыстар орталығы акционерлік қоғамы мен жер шектесетін тұсында түйткілдер бар. Әкім екі жаққа да тиімді түрде шешім шығарып берді. Біздің инвестор бұл жобаға аса қызығушылық танытып отыр. Қой еті саудасында Германия нарығының 26% иеленді. Өзге мемлекеттерде де зауыттары бар. Әлемде экологиялық таза қазақстандық қой етіне сұраныс зор. Қолдауларыңызға рахмет. Аз уақытта көп нәтиже көрсетуге әзірміз. Қазақстандық заң талаптарын бұлжытпай орындаймыз. Ресейлік Технониколь іске кірісіп кеткелі қашан, әкіммен де әлде қашан кездескен. Алматы облысында жылу құрылғылары мен жабдықтарын өндіретін екі бірдей зауыт салмақшы. Инвестициясы 43 миллиард теңге, 200-ден аса жұмыс орнын бермек. Бас директоры Баталыпқа қайта келуге мәжбүр. Заңнамалық құжаттарды әзірлеуде бюрократиялық кедергілерге кездескен. Адал бизнесті қолдауды сұрады. Әкім оны да шешті. Келес аптада дәл осы әкімдікке барлық монополистерді жинап, инвесторға бір терезе қағидаты бойынша құжаттар рәсімдетіңдер. Техникалық экономикалық негіздемесін әзірлеуде кедергі болмасын. Ол ма,
Келесі көктемге зауытқа баратын жолын жасатып беріңдер. Бұл істі орынбасарым Ләззат Тұрлашовқа тапсырам. Бизнеске кедергі келтіруге жол бермейм. Және елеулі екі жаңалық. Ескелді ауданында 200 басқа арналған сүт тауарлы фермасы салынбақ. Дүйсенбинов шаруа қожалығының жобасы. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы тарапынан қолдау қажет. Баталып рұқсат берді. Өндірістік сүт көлемін арттыруда президент талабы. 2014 жылы аймақта көлемі 15% болатын. 7 жылда 30%-ға жеткізілді. 83 МТФ бар. Әлі де көбейту парыз. Нам шаруа қожалығы да 1100 тонналық көкөніс қоймасын салғысы бар. СПК-дан көмек сұрады. Аймақта әлеуметтік маңызы бар. Картоп, сәбіз, пиязды, ұзағары, сапалы сақтайтын орын жоқ. Облыс әкімі бұл жобаны да жан-жақты таразылады. Соңында келісім берді. Заманауи тоңазытқышты кешен маусым аралық проблемаларды шешуге сеп. Игілігін ел көреді. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенше, Жетісу телеарнасы. Жыл басынан Қазақстанда өңделген тауар экспорты 12 миллиард долларға өсті. Салық және сандық көрсеткіштер бойынша үш өңір көш бастап тұр. Бірі Алматы облысы. Статистикаға сәйкес елімізден шетелге тасымалданатын өнімнің 55% Жетісуға тиесілі. Мәселен, өзге мемлекеттерге сатылатын сүт өнімдерінің 83%, ал құс етінің тең жартысын алып отыр. Бүгінде аймақ бұл межені 100%-ға көтеруді көздеп отыр. Осыған орай кәсіпкерлер кеңес өтті. Онда жергілікті экспорттаушылармен бірлескен пилоттық жоба таныстырылды. Стратегиялық жоспарда аймақтың экспорттық әлеуетін дамыту жолдары, бұл үрдіске кедерге келтіретін аспектілер қаралған. Атап айтқанда, сарапшылар талдаудың әлсіздігі. Бұл мәселені шешу үшін баяндамашылар жергілікті атқарушы органдарды іске қосуды ұсынды. Қатысушылар әр әкімдікте экспорттық орталықтар құруды сұрады. Бұл ұйым инвесторлар мен бизнес топтармен тікелей жұмыс істеуі тиіс. Атап айтқанда, тиімді ашық диалог пен кері байланысты сақтауда тиімді болмақ. Сарапшылардың пікірінше, тауарды кедендік рәсімдеу процесінің өзі де қайта қарауды қажет етеді. Но правильно говорят наши экспортеры. Экспорттаушылар дұрыс айтады, өйткені олар көп жағдайда тым бюрократияланған фактілерге тап болады. Кейде тауарлар сыртқы нарыққа шығып үлгермей, бұзылып кетеді. Ірі қара болса, өліп қалуы мүмкін. Сондықтан бұл процесті жеңілдетіп, әкімшілік кедергілерді жою керек. Осылайша инвесторларды, экспорттаушы кәсіпкерлерді де тартуға болады. Кірісі шығысын өтеп тұр. Панфилов ауданының диқандары жүгері өткізіп жатыр. Басты қабылдаушы Жаркент крахмал сырне зауыты. Шарттары шаруалар үшін тиімді. Биыл өнеркәсіп 150 мың тоннада дән қабылдап, өңдеуге қауқарлы. Нарықта жүгеріге сұраныс зор, тиісінше өсіруге қалаулы дақыл. Аймақта биыл 100 мың гектарға себілді. Өткен жылдан өсім 10 мың гектар. Өсімдігіне өтімділігі сеп. Жүгерімізді әкеліп міне. Сушилкаға тексеруге әкелдік, анализ өткен. Енді бізге 14-тен влажыз болса 90 тенгені береді. 14-тен асқанда 85, 20-тен асқанда 80-ден болады. Сол үшін әкеу атырмыз. Өткізетін жері осы болған декен, өшірге әкеу атырмызды. Мен Чарнаулдан келдім. Чарнаулды Жаркент аралық бір 80 километр. Сол жердің күнне бір рейс жасаймын. Әкелетін 26-27 тонна. Біз жылда осы жерге өткіземіз. Біздің ауыл шаруашылығы осы жерге әкеледі. Жүгері өсіретін шаруалар өнімдерін өзге жаққа да өткізе алады. Бірнеше жыл бұрын облыс әкімі Амандық Баталып Пенжімде екі астық қамбасын салдыртып берген. Арнайы аумағы қоршалған, асфальт төселген, кептіруге сапалы сақтауға бар жағдай жасалған. Биылғы жылдың урожайы Құдай берсең жаман емес, орташа. Енді күн ыстық болды. Су тапшылығы проблема бізде де. Средний урожайымыз гектарына 56 центін айналып жатыр. Сол аварай кішкене біз ыңғайсыз болып қалды биыл, ыңғайсыз. Бұлай енді бәрі дұрыс. Жүгеріміздің бәріне Жаркентский крахмал пасы зауытқа өткіземіз. Закараға Козиевнің несін. Бізге сол тиімді. Потеря ештеңке жоқ. Полядан аламыз, сразу зауытқа апарамыз. Ақшасын береді сразу. Айт-айтпа, шаруалардың дені дәндерін ысырапсыз әрі уақыт жоғалтпай өткізуге құлқылы. Ақысында дереу санап береді. Оның үстіне бағада тиімді. Келісі 90 теңгеден шаруаның шығысын толық өтейді, әрі кірісі де көңіл көншітерлік.
Если мы покупаем кукурузу по 90 тенге с 22% влажностью... Егер біз жүгеріні 22% ылғалдылықпен 90 тенгеден сатып алсақ, егер біз оны 14-ке жеткізу керек десек, демек біз 8% ылғалын алып тастауымыз керек. Ылғалдылықтың әр пайызын алу үшін мен жанармай электр қуатын шығындаймын. Тазалау жұмыстарын жүргізем. Адамдарға жалақ төлем. Қысқасы, есептесек әр пайызға 60 тиындай шығады. Егер біз 8% алып тастасақ, орташа есеппен бізде әр келіге 5-6 тенгеден келеді. Бұл жүгеріні сақтауға дейін күрдіс. Шаруалар ауа райына кіріптар, синоптиктер күн суытады деп жатыр. Күзгі жауын шашын мен түнгі үсіктер жиын терінді тездетуге итермелеп тұр. Жұмыс қызу, дейхандар жүгеріні жаппай жергілікті зауытқа өткізіп жатыр. Десе де кезек кептеліс жоқ, қабылда үрдісі автоматтандырылуы сеп. Уже на сегодняшний день закупили порядка 28 тысяч тонн кукурузы. Біз бүгінге 28 мың тоннадай жүгері қабылдап алдық. Оның 16,5 мың тоннасы еңбекші қазақ ұйғыр аудандарынан келді. Панфиловтық шаруалардың іске кіріскеніне аптадан асты. Күніне зауыт 3 мың тонна өнім қабылдап жатыр. Менің артымдағы француздық кептіргіш тәулігіне 1300 тонна жүгеріні кептіріп, ылғалдығын 27-ден 14%-ға жеткізеді. Бұл оның 12 ай сапалы сақталуына кепіл. Зауыт биыл 150 мың тонна қабылдауға қауқарлы жүгері аудан үшін әлеуметтік санатта. Тұрғылықты халықтың 80% үшін күн көріс көзі. Жалпы алқабы 26 мың гектарға жетті. Жаркент зауыты одан түскен өнімді толық өңдей аларлық. Әрі көрші аудандар шаруашылық құрылымдары сұранысында өтейді. Алып кәсіпорын жыл санап қуат арттырып, мүмкіндіктер көкжиегін кеңітіп келеді. Гүлжанат Мақұлжанова, Гүлназ Мұстафа, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Жылыту маусымы басталғанымен Ескелдіде үш көп қабатты үй жылусыз отыр. Шарасыз халық баспанада жаурап отырғандарын айтады. Үлкендерден бұрын балалар ауырып, маза кетті дейді наразы топ. Виктория Годшева Қарабұлақ ауылының тұрғыны. 5 жылдан бері Панфилов көшесі 132-ші үйде тұрады. Баспанасы бүгінге дейін дұрыс жылымаған. Үш баламен әбден қиналған ана үйінің бір бөлмесінде ғана күн кешіп келеді. Өйткені электрлік пештің өзге бөлмелерді жылытуға күші жетпейді. За 5 лет ни разу еще не было хорошего отопления. Пәтер суық болған соң ылғал тартып тұрады. Сәйкесінше жылда қабырғалар көгереді. Жас сайын жөндеу жұмысын міндетті түрде жүргіземіз. Балаларым шетінен ауырып жатыр. Міне қызым 39 градус ыстығы көтеріліп тұр. Жылтқышты тоқпен қосқаннан қыста әр ай сайын 18-20 мың теңгедей төлейміз. Мұнымен қоса жоқ жылуға 4 мың теңге тағалады. Қорғансыздың күнін кешкеннің тағы бірі Қанат Данияров. Ол көп қабатты үйдің бірінші қабатында тұрады. Онсызда жүрек ауруына шалдыққан науқасқа бұл жағдай жығылғанға жұдырық. Бірінші топтағы мүгедек үйдің суығынан әбден мезі болдым дейді. Жуыну тұрмақ, жылынуға мүмкіндік жоқ. Тоңып өмір сүріп жатырмыз. 10 жылдан бері осы үйде әйелім екеуміз тұрамыз. Ауру адамға жүріп тұру онсызда қиын. Аяғым кейде тартылып қалады. Бұл ғана емес, Панфилов көшесіндегі бірнеше үй жылусыз отыр. Тұрғындар талай мәрте жергілікті билікке уәждерін жеткізген. Аудандық түкш бөлімі басшысы жағдайдан хабардармыз деп отыр. Жылу берілмеуінің өзіндік себебі барын жеткізді. Қазір бізде проблема тек қана осы жылу жүйелері. Ішінде жел бар, бірақ специалистер келді, оны бәрі реттейміз. Осы аптада бәрін жұмысы бітіреміз, жылу береміз. Жаңа котельні газбен қосылдық. Бізге ескі котельні алып тастадық көмірмен бойынша и газбен жібердік. Бізде аяқталу мерзімі 15 қазан. Жауапты тұлға жылу мәселесі осы аптада түбегейлі шешіледі деп сендірді. Жалпы аудан бойынша 2 қазандық бар. Олар 51 көппәтерлі үйге жылуды 7 қазаннан бастап беруді бастады. Амина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Туған жерге тарту. Жамбыл ауданы Беріктас ауылында бақытты болашақ саябағы қолданысқа берілді. Ауыл халқын қуантқан нысанға бюджеттен еш қаражат бөлінбеген. Барлық шығынды ауылдағы мектептің әр жылдағы түлектері көтерген. Тынығу орнының ауқымы 50 гектар. Балалар бос уақыттарын тиімді өткізуге арналған ойын алаңдары, теннис үстелі жасақталып, басқа да қажетті заттар қойылған. Сондай-ақ мұнда мерекелік іс-шаралар өткізуге мүмкіндік қарастырылған. Ол үшін саябақта ашық сахна орнатылған.
тұрғындар бастамасы мен саябаға ұласа баттандырылып, 70 түп тал көшет отырғызылды. Біздің елдің жастары, біздің елдің балалары осы патриоттық сезімдерін өздерін оятып, өзінің кішкентай балаларға қуаныш сыйлау үшін осындай саябақ жасап берді. Біз соларға үлкен рахмет айтқымыз келеді. Осындай балалар тәрбиелегеніме өзім ұстазбын, сондай шәкірттерім шыққанына қуаныштымын. Бірінші қаңтардан бастап, бірінші сынып оқушылары цифрлық сауаттылыққа оқытылады. 3-90-да оқу бағдарламасына алғаш рет цифрлық сауаттылық пәні енгізіледі. Осылайша білім және ғылым министрлігі мектептердегі цифрлық білімді жаңа деңгейге шығармақ. Қазіргі ұрпақ компьютер мен гаджетті әріптен ерте таниды. Оның үстіне оқуда, оқуға керекті материалды да гаджеттен қараған ыңғайлы. Бұл заман талабы. Алайда әр нәрсенің екі жағы бар. Экранның әр жағында отырып, санаңызды улап, миыңызды айналдырып, сан соқтырып кететіндер көп. Ал олардың құрығына жас балалар оңай ағылынеді. Оқу бағдарламасы сұраныстар мен уақыт талаптарына сәйкес болуы керек. Біз цифрлық әлемнің қалай қарқынды дамып жатқанын көріп отырмыз. Қазір балалар смартфондарды, компьютерлерді мектепке дейінгі жаста пайдалана алады. Бүгінгі таңда цифрлық сауаттылық оқу және жазу сияқты негізгі дағдылардың біріне айналуда. Сондықтан балаларды цифрлық сауаттылық, цифрлық гигиена және ақпараттық қауіпсіздік негіздеріне мүмкіндігінше ертерек оқыту маңызды. Әрине, жаңа пән балалардың жасын ескере отырып бейімделетін болады. Бүгінде киберқылмыс жаман пиғылды адам айналысатын ең ұтымды әдіс. Олар азаматтардың банктік шоттарын тонап, жеке ақпараттарын ұрлауға тырысады. Ал ақ пен қараны ажыратып үлгермеген балаларға әсер ету тіпті жеңіл. Киберқылмыскерлер жас жеткіншектерді есірткі айналымына үгіттейді, кейін пайдаланады, тіпті өз-өзіне қол жұмсауға мәжбүр етуі әбден мүмкін. Сол үшін цифрлық сауаттылық бүгінгі күні аса қажет. Өкінішке орай, қазіргі уақытта баланың санасына әсер ететін көптеген ақпарат түрлері бар. Технология үнемі жетілген сайын ақпаратталу тіпті жеңіл боп барады. Мысалы, әйгілі көккейт ойыны есіңізде ме? Ол балаларының өмірін қиды. Мектептердегі жаңа пән тек қауіпсіздікті үйретіп қоймай, әр қазақстандықтың бала жастан цифрлы сауатты болуын көздейді. Өйткені интернет заманы осыны талап етеді. Азиза Ғазезғызы, Жетісу телеарнасы. Өңірімізде қабілет қызмет жобасы басталды. Бұл балалардың қабілетін ерте анықтауға бағытталған. Яғни 10-11 жастағы мектеп оқушылары өз дарын анықтау үшін тест тапсыра алады. Қызмет ақысыз, әрі барлық балаға қол жетімді. Бұл туралы облыстық білім басқармасының өкілдері баспасөз алаңында айтты. Мамандардың пікірінше, Алматы облысында аталмыш жобаны жүзеге асыруда облыс әкімдігінің үлесі зор. Мәселен, арнайы платформаны жүргізуге жергілікті бюджеттен 70 миллион теңге бөлінген. Осы қаражатқа жаңа қызмет жүзеге асыру үшін Жетісу дарын орталығында барлық қажетті шаралар қабылданды. Аясында қажетті құрал-жабдықтар сатып алынған. Жалпы бағдарлама елбасының ел үміті бастамасы аясында жүзеге асырылуда. Пилоттық жоба еліміздің барлық өңірінде баланың қабілетін ерте анықтау мақсатында жұмыс істейді. Енді балалар сол тестілеуді онлайн платформаға Елбасы Академиясы KZ сайтына өзінің үйінде болсын, кез келген тұрмыстық өзінің жағдайында, немесе біздің қабілет қызметіне келіп, сол біздің кабинеттерде онлайн платформаға кіру арқылы, тестілеу жүргізу арқылы өзінің нақты жаңағы талдауын алады. Одан әрі бала талдауын алғаннан кейін өзінің ата-анасымен, не болмаса сынып жетекшісімен, пән мұғалімдерімен соны одан әрі психологиялық тұрғыда қалай дамытамын, нақты кеңестер керек қажет болса, онда бізге хабарласады. Қабілет қызметіне Жетісу дарын орталығындағы сол жерде арнайы сертификатталған психолог мамандар кеңес береді оларға. Туған жер тұмарың. Қазақстанның құрметті журналисті, жазушы Күмісжан Байжанның жаңа кітабы жарыққа шықты. Жамбыл аудандық орталық кітапханада тұсауы кесіліп, қалың оқырманға таныстырылды. Шараға қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері мен ақын жазушылар қатысты. Кітап атамекен қасиетім қастерлім, тұғыры биік тұлғалар, жақсылар менің жанымда, ыстық лебі және өмірдің әрбір сәттері сынды 5 бөлімнен тұрады. Автор Жетісудың бай тарихын жер су аттарына тоқталған.
Сонымен қатар Қарашашылы Бәйдібек, Майқыби, Домалағана, Қарасай, Райымбек Батыр, Сұраншмен, Сауырық Батыр сияқты тарихи тұлғалар турасында қалам тербеген. Бұл туынды талғампаз оқырманның көңілінен ойып орналат деді шараға қатысқандар. Көптеген адамдардың көңілінен шығады, көптеген оқырманның жүрегінен жол табады. Кітап негізінде журналистің жол жазбасы сияқылды. Бүкіл ғұмырында жақсылықтың жарығын алаулата жағып, елдің арасынан сондай бір тамаша сәттерді, қуаныштарды іріктеп, електен өткізіп, іздеп жүріп, елге жар сала жариялаған журналистің, жазушының қаламынан туған тағылымды тағдыр иелерімен табысады. Елімізде қайырымдылық керуені байқауы басталды. Дәстүрлі дода өңірлерде сауапты іске жақын, мұқтаж жандарға қол ұшын созатын адамдарды анықтауға бағытталған. Сайысқа әлеуметтік, қоғамдық мәселелерді шешуге үлестерін қосатын жеке және заңды тұлғалар қатысады. Лауреаттар Асар Туған жер, Батыл жүрек, Мейірім жолында, Бала жүрегі номинацияларымен марапатталмақ. Үміткерлер өтінімі қарашаның 30-ына дейін қабылданады. Жалпы шара Қазақстанның дамуына үлес қосқан батыл, қамқор жандарды, меценаттар мен нағыз патриоттарды өскелең ұрпаққа үлгі етуді мақсат еткен. Керуеннің басқа жоспары ол біздің елімізде ортамызда неше түрлі азамат пен азаматшылар бар ғой, көмек көрсетіп, біздің халқымыз білмейді. Сондықтан да біздің елбасының қолдауымен осындай азамат пен азаматшыларымызды шақырып, еңбектерін бағалап, халқымыз танысын деп, артынан ерген жастарға, жандағы жолдастарына бәріне үлгі өнеге болсын деп, осындай қайырымдылық керуен байқауы жарияланып отыр. Қазан айы Алматы облысының спортшылары үшін толағай табыстармен басталды. Әсіресе соңғы 5 күн ішінде жетісулық атлеттер 13 спорт түрі бойынша өткен халықаралық және республикалық жарыстардан 80-нен аса медаль жеңіп алды. Оның 35-і алтын. Өзбекстанның Нүкіс қаласында ММА арлас жауынгерлік жекпе-жектен Азия чемпионаты өтті. Құрлық біріншілігіне Алматы облысының 7 спортшысы қатысып, 5-еуі медальмен оралды. 61 келі салмақ дәрежесінде сайыс алаңына шыққан Еркебұлан Бекасылұлы жеңімпаз атанды. Тағы екі жерлесіміз күміс медальді алқасына тақса, 2-еуі қола медальді қанағат тұтты. Қызылордада ұйымдастырылған самбошылардың халықаралық турнирінде Алматы облысының балуандары 2 алтын және 1 қола медальға ие болды. Суға жүзушілеріміз де ерледі. Ақтөбе қаласында өткен ел біріншілігінде жетісулық атлеттер 15 жүлдені қанжығалап қайтты. Жеті өреніміз Қазақстан чемпионаты атанса, 2-еуі екінші, 6-уы үшінші орыннан көрінді. Садақтан атушыларымыз да ел біріншілігінде командалық бас жүлдені жеңіп алды. Мергендеріміз 6 алтын, 5 күміс және 1 қола медальді місе тұтты. Пауэрлифтингтен Алматы облысының құрама командасы да елге абыроймен оралды. Семейде өткен жарыста 5 жерлесіміз Қазақстан чемпионатында. Қарағанды қаласында кикушинкай каратэден өткен республикалық бәсекеде жерлестеріміз жерге қаратқан жоқ. Шық шекпежек өнері шеберлерінің қоржында 5 медаль бар, оның 2-еуі бас жүлде. Велоспортшыларымыз да ел біріншілігінде тамаша өнер көрсетіп, жетісулықтар қоржынның қос бүйірін шығарды. Жерлестеріміз тректегі велоспорт бәсекесінде 3 алтын, 3 қоланы еншілеп қайтты. Сонымен қатар маутинбайк жаттығу бойынша да 3 алтын, 3 күміс, 1 қола медальді иеленді. Грек-рим стилінде күресетін жас балуандарымыз бен баскетболшыларымыз елішілік жарыстан жүлдемен оралды. Өткен аптада Нұрсұлтан қаласында трек қозғалысы аппараты және көру мүшесіз зақымданған мүгедек спортшылар арасында еліміздің 6-шы спартакиадасы болды. Бұл сында Алматы облысының құрамасы командалық есепте бас жүлдені жеңіп алды. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.